ArcelorMittal Ақтау металл құбырлары зауыты трансформаторындағы кешегі өрт кезінде жарақат алған бір адам көз жұмды. Алтыныс жолдарын күйік шалған тағы бір азамат есін жиып келеді. Апаттың орын алу себептерін облыстық төтенше жағдайлар департаментінің мамандары анықтап жатыр. Облыстық ауруханаға ауыр халде жеткізілген 59 жастағы азамат есін жиды. Қазір жансақтау бөлімінде жасанды тыныс алу құрылғысымен демалып жатыр. Ал денесінің 95% күйік шалған 24 жастағы жігіт көз жұмды. Барлық ем шара жасалғанына қарамастан ол науқас қайтыс болып, өте ауыр күйіктер алған. Соған өмірге сәйкес келмейтін енді күйіктер, ондай адамдар енді 100% қайтыс болады десе де болады. ArcelorMittal компаниясының өкілдері аман қалған азаматқа көмек беруге әзір. Қажет болса, Астанадағы медициналық орталыққа орналастырмақ ниетте, ал қаза болған кісінің отбасына өте мақы ретінде қаржы бөледі. Асыраушысынан айырылған отбасына компания 1,5 миллион теңге көлемінде өтемақы төлейді. Тағы 1 миллион теңгені жерлеу рәсіміне материалдық көмек ретінде бөліп отыр. Бұл қазаға бізде қайғырып туған туыстарына көңіл айтамыз. Ал өрттің шығу салдары әлі анықталған жоқ. Өрт орнынан сараптамаға қажет заттар алынған. Бұл өрт туралы әртүрлі нұсқалар қаралуда. Адами фактор болуы мүмкін, техникалық ақау болуы мүмкін, сондықтан өрт техникалық экспертиза шықпай, өрттің неден шыққанын айту қазір мүмкін емес. Қазір апат болған жерде ішкі істер, төтенше жағдайлар департаменті мен ұлттық қауіпсіздік комитетінің қызметкерлері жұмыс істеп жатыр. Сараптама шыққан соң қандай шара алу керектігі белгілі болады. Сандуғаш Шортанова, Нұрлан Өтегенов, Қазақстан ұлттық арнасы, Ақтаудан.